Сәлеметсіңдер ме, оқушылар? Ң дыбысын жалғастырамыз. Салыстыр. Тон, тоң, қон, қоң, шын, шың, сен, сең, мен, мең, кен, кең. Іні, қоңырау сөзін тәуелдейміз. Менің інім, сенің інің, оның інісі. Менің қоңырауым, сенің қоңырауың, оның қоңырауы. Балалар, бұлттағы суреттерді жайғастырамыз. Балалар, көлге жаңбыр жауғызамыз. Менің қамшым, менің қоңырауым, сенің кемең, сенің тісің, сенің сыңарың. Оның кестесі, шыңы, суреті. Енді, балалар, берілген сөйлемдерді рет-ретімен орналастырамыз. Аңсар озат оқушы, ол бос уақытында сурет салады. Оны достары мақтан тұтады. Балалар, енді мына берілген суреттерге назар аударамыз. Шаңғы, он, жаңғақ. Балалар, енді берілген сұлбаға қайсысы сәйкес келеді екен, балалар? Шаңғы сәйкес келеді, иә? Шаңғы. Екі буын. Жарайсыңдар.